Бірде дауыл, бірде жауын. Бұл аптада да Қазақстанның бірнеше аймағы тасқын сумен күресті. Күннің күрт жылынуы тұрғындарды әбігерге салды, ауылдарды су басып, жолдарды шайды. Кей өңірлердің көктемгі тасқынға дайын емес екені көрініп қалды. Бұл бізде жыл сайын қайталанып отыратын әдетке айналғандай. Павлодарда су басу қаупі бар мекендер тізімінен сызып тастаған ауылға су кірсе, Қарағандыда еріген қар суы көшелерге жайылып, көпқабатты тұрғын үйлерді су басты. Тіпті елорданың іргесіндегі Қоянды, Илинка сияқты елді мекендердің халқы да судың астында қалдық деп біздің арнаға хабарласқан еді. Төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше елде 10 шақырымға жуық өзен арналары қайта құрылып, қорғаныс бекеттері салынған. Қазір жағдай бір қалыпта. Қарағандыда көпқабатты үйлерді су басып, салдарынан электр желілерінен ақау шықты. Еріген қар суының құрсауында қалған үш қабатты үйдің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Қала көшелеріне жайылған қар суы тұрғындарды әбігерге салды. Себебі коммуналдық қызмет мамандары бөгет салғанмен ағын су бұзып өтіп, үйлердің жертөлесіне кірген. Павлодар облысындағы Рождественка ауылында 30-ға тарта үйге қызыл су кіріп кетті. Күн күрт жылғандықтан ауылдың оң қапталындағы сайға су толып шеткілерге қарай ағылған. Облыстық департамент қызметкерлері мен жергілікті әкімшілік тарапынан құрылған арнайы топ қар суын басқа бағытқа бұру үшін әрекет жасап жатыр. Су тасқынының салдарынан Қостанай облысындағы 300 тұрғыны бар Қабырға ауылына қатынас үзілді. Қабырға Амангелдің ортасы жолды бұзып кетті. Даладан ағып келген еріген қар суы аудан орталығын Қабырға ауылымен байланыстыратын күре жолды бірнеше жерден бұзған. Тіпті ауыр техниканың өзі өте алмайды. Тасқын судың салдарынан облысқа қарасты өзге де бағыттарға қатынас қиындады. Жүктер мына ғана босты кесіліп жатыр. Қараторғай, сарторғайдың бостысы. Соңғы күндері тасқынның қарқыны бәсеңдеді. Су деңгейі төмендегендіктен бұған дейін жабылған Әулиекөл, Жалдама, Торғай, Ақшығанақ бағытында қозғалыс қалпына келтірілді. Алайда Амангелді Қабырға, Арқалық, Ашутасты бағытында әлі қатынас жоқ. Бүкіл қардан судың бәрі қар еріді ғой. Енді қазір өзендердің қозғалысы басталды. Егер де бір авариялық құтқару жұмыстар жасайтын болсақ, біз оны бүкіл облыс бойынша өткізуге дайынбыз. Алыс шалғай аймақты қойып, елорда іргесіндегі Қараөткел, Қоянды ауылының көшелерінде су басты. Салдарынан бірнеше үй су астында қалудың азағы алдында тұр. Бөгі ұсақ қойған. Бөгі тұрмай. Мына үйге тұрғындар өз күшімен бөгет салмағанда жағдайдың қалай болатыны белгісіз еді. Үй маңын жайлаған ағын сулар мынандай кәріз жүйелерін толтырып тастаған. Дәл қазір мына ағын су араласып жатыр деуге болады. Тіпті салдарынан үйдегі дәретхана толып, ішіндегі қалдықтар үйге жайылған. 30 мың тұрғыны бар Қараөткелдегі көп үйдің жағдайы осы. Жол жоқ, балалар мектепке бара алмайды. Күнде бәтпақ-бәтпақ болып келеді. Мектепте мен үш балам бар, үшеуі. Төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері су сору жұмыстарына кіріскен, алайда үлгірер емес. Ағын судың ауыл-аулаларға жайылу себебі қар уақытында шығарылған жоқ дейді тұрғындар. Оның үстіне көп көшелерде тас жол жоқ. Енді үлгірмеуіміз бір жағынан қаражат, бір жағынан еще конкурс деген бар, тендер деген бар. О тендерлердің мысалы конкурстарыңыз бір жарымай жүреді. Елорда іргесіндегі Қоянды ауылында да жағдай мәз емес. Бірнеше көшені су басқан. Жаяу жүргіншілерді былай қойғанда көлікпен жүрудің өзі қиямет қайым. Сәуір болмай тәуір болмас, айдың алғашқы аптасы ел тұрғындарын әбігерге салғанымен қазір жағдай тұрақталып келеді. Төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері күні-түні дамыл тапқан жоқ. Дегенмен қауіп толық сейілген жоқ. Кей өңірлерде топан су тұтқиылдан келді. Мәселен, Павлодардағы Рождественка ауылы су басуы мүмкін 35 аймақтың қатарында жоқ еді. Осыған байланысты өңірде су басу қаупі бар аймақтар картасы қайта әзірленетін болды. Раушан Сайлауқызы, Олжас Берікбай, өңірдегі тілшілердің көмегімен апта.